абақтыға жабылғанда Қалмұхамедов Мұрзеке Шоғайдың немере бауыр ағасы. Бұл кісі 1896 жылы туған, ал Шоғай 1889 жылы туған. Екінші Дүйсенбаев Сыздық, Дүйсенбай Сыздық. Үшінші Шоғай Мұртаза туған інісі. Келесі Әлімбаев Тарым, бұл туралы мен айтам. Беласақ Досқұл. Сонан кейін ең соңында Құлтасов Қасым. Міне осы кісілер осы 1937 жылы августтен бастап сентябрьге шейін ең алдымен ұсталған Мұртаза ұсталды, сонан кейін Мұрзеке ұсталды, сол қалғандар ұсталды. Осы август сентябрьде түгел абақтыға жабылды. Бірақ оңтүстік Қазақстан қазіргі сонда НКВ-дің абақтысына жабылды. Ал енді бұл жерде байқалатын мынадай, оған аудан дұрыстығын ойлаймын. Ең алдымен ұсталған абақтыға жабылған Мұртаза и Мұрзеке. Бұл жерде нені байқау? Нені байқаймыз? Біріншіден, әрине, мынау алдыңғы екеуі Мұртаза мен Мұрзекенің түрмеге жабылуы, бұл Шоқайдың туысқаны болғандықтан, тікелей қандас туысқаны болғандықтан. Ал қалғандары, мысалы Дүйсен мен Сыздық, бұл алаш қозғалысының қайраткерлері. 17-ші жылы алаш партиясы құрғанда бұл Семейде болатын. Семейде алаш комитетінің құрған алаш партиясы комитетінің мүшесі бұл. Фазыл Құлтасов. Бұл кісі Шымкентте, Ташкентте қазақ ағарту институты ашылғанда сонда мұғалім болып жүрген кісі. Ұстаз кісі, елден болып кісі. Досқұл, бұл жұмысшы, қарапайым жұмысшы. Бұлардың арасында ешқандай байланыс жоқ. Ешқандай ортақ қызметі жоқ. Ал бұлардың бәрін мынау сол кездегі қауіпсіздік комитеті бір іс ашу үшін бәрін алдында абақтыға жапты. Өйткені бұлардың бәрі бақылауда адамдар, бәрі бақылауда, саяси бақылауда адамдар. Енді осы жерге ары қарай алдымен Шоқай Мұртазаның ісіне тоқталайық. Анкета дейді, анкета арестованы. Онда былай информация берілді Мұртаза туралы. Шоқай Мұртаза 1890 года рождения, Южно-Казахстанская область, Кызылординский район, ауыл номер 14. Единоличный, христианин, гехханин, социальный просвоженный, сын Бая. Вот. И это он, наверное, былай дейді. Бұға шейін сотталған бет деген позиция бар, соған былай деп айтылады. Судим на принудительной работе на один год, 1931 году, 1931 жылы сотталған дейді. За невыполнение твердого государственного задания. Алғаш рет сотталуы. Ал енді состав семьи, жена Зульфия, 42 года, домохозяйка, живет в ауле номер 14. Дочь Мадина, 13 жаста, сын Мадиан, 10 жаста, қызы Камила, Намила, 5 жаста, ұлы Мұрхайдар, 14 жаста. Зульфия былай деп көрсетеді артында. Абасы Мұстафа 51 жасты Франциядан тұрған. Сонымен айтады, мынау ортада айтады, ол кісінің мүлде қазір ешқандай қатынасы жоқ дейді. Ал енді анкета Құлмұхамед Мұрзеке 1886 жылы туған, осы бұлда ауыл 14-ші ауылда су төбеде тұрады дейді. 14-ші ауылда қалмаз 1-ші май дейді, служащий дейді, одан айтып былай дейді. Бұл кісі партиядан, партия құрамында, бәсекелестер партиясы құрамында 1920-35 жылдар болған, сонан кейін 35 жылдық партиядан шығарылған. Ағасы, інісі Мұстафа Шоқаймен байланыс үшін шығарылған дейді. Репрессияға 1931 жылы алынған, 5 жыл сотталып, содан қайтып оралған дейді. Ал енді өзі әйелі Хатира 30 жаста, домохозяйка дейді. Қызы 5 күн, 11 жаста, баласы Болат 8 жаста, баласы Асыл 3 жаста, анасы Жұпар 67 жаста. Өшінден нәрсені көл алдырай. Баласы Болат, Құлмұхамед. Бұл кісі осы өмірдің соңында да ұзына қашта тұрды. Алматын жанында. Анашылы бұл кісі осы қайтыс болғанда 3-4 жыл болып кетті. Бұл кісінің өзі ескіде тұрады екен, үйін ашар екен. Содан үйін ашар болғандықтан бұл кісі біз бір анау
қасымхан бегманов деген ақын бар, екеуміз барып жолықтық. Сонда айтты, бір үй болса шығын дұрыс болар еді, қартейді мен жағдайым бойынша емес деп. Содан біз екеуміз әкімге бардық, ұзынағаштың әкімі. Мынау кісі шоқайдың тұқымы тікелей. Бұл кісі енді осындай осында орын төбі орнық болған екен, бала шағасы бар кісі, қартейген кісі. Ал шоқайдың еңбекті білесіз, ұлт алдында, мемлекет алдында. Сондықтан қолдан бір пәтер беріңіз деп. Енді білесіздер ғой, бізде әкімшілікті білмесе өте ауыр жүр. Өте бұл ұзаққа созылып кетті, содан кейін бұл қайтып кетті. Өкінішке орай. Ал енді міне осындай енді жалпы алған уақытта бір нәрсені мен айтқым келеді. Алаштық зиялылардың қайсысын алсаңыз да, Бөкейханов болсын, Байтұрсынов болсын, Шоқай болсын, Бажан Дулатов болсын, бәрінің ұрпағының жағдайы осыған жақын. Меніңше осы мәселені біз зиялылар көтеруіміз керек. Мемлекет алаш қаріпкерді ұрпағын қамқорлық қалу. Мен сіздерге бір нәрсе айтайын, ең қарапайым нәрсе мынау Байтұрсыновтың музейі дейді. Осы уақытқа шейін дау жанжалдың тақырыбына айналып кетті. Кеше ғана телевизияда кісілер келген екен, сонда сөйлестік. Сонда бұл кімнің меншігі деді. Бұл меншігі анау Самұрат Байтұрсынов. Немерелерінісі Байтұрсыновтың соны меншігінде оның баласына өткен қазір. Баласы меншік атына айырғысы келмейді, бергісі келмейді. Ал енді анау үйдің несін шығыны бар ғой. Электричество, су дейді, соны төлеу керек, соны өтеу керек. Сол проблема, соған байланысты қазір сол дирекциясы, директоры Райхан деген қыз, қызы сол бәрін мемлекет тұрған қорғанда өз сөйлейді. Ал енді осы мәселені дұрыстап шешуге болады ғой. Акимат болып, министерство болып, осы бір дұрыстап шешуге болады ғой. Жалғыз ғана музейді. Сол музейді біз кезінде осы 14-ші жылы алаштың жүз жылдығына байланысты сонда үлкен ас берілді, митинг болды. Мен сонда баяндама жасадым, сонда ұсыныс айтты. Осы жер, осы музейді, Байтұрсыновтың музейін біз алаш музейін айналдырайық. Осы кішкентай 16 гектар жері бар, 16 сотық жері бар екен. 16 сотық жерін бір жақсы аллея жасайық. Халық жастар келіп кететін жерге айналдырайық деген ұсыныс айтылды. Өкінішке орай бұл ұсынысқа да үлкен жақсы жауап біз мен қазір көре алмай тұрмын. Бұл процесс, бірақ процесс. Бұдан басқа мен жақында бір процестің несін ісім бар еді. Ашсай полиметал комбинат деген болған. Мен жаңа осы рудниктердің бәрін аралап шықтым Ашсай. Қаратаудың бойында. Онда ойым мен сол қандай көңіл күйде сол Алатаудың басында болған қазына. Оны мысалы сол кезде керемет рудник осында керемет полиметал комбинаты болды. Ол жерде алтында күмісте қорғасында шықты. Қорғасында бүкіл совет армиясын қамтамасыз етті соғыс жылдары. Мен сол рудникті бәрін қарап шыққан рудникті істеймін. Ал енді сол жерде мысалда 1937 үлкен сот процесі өткен. Оның сөйгіз азамат сотқа тартылған, қазақ азаматтар. Соның оны атылған, төртеуі 5 жылға, төртеуі 4 жылға сотталды. Кейін бәрі ақталды. Соныңға жабылған жала, бұларды сырттан Шоғай бастырды. Шоғай бағыттаған. Шоғай арқылы ұлтсыздық ұйым құрған деген сотай. Айтылған, таққан кінәсі. Сол тура сол уақытта Ленгер деген жер бар десіңдер, онда көмір шыққан. Көмір шахтасы жұмыс жасаған. Көмір шахтасында 14 адам сотталған. Үлкен сот процесі болған. Сол сотталған кісілерге тағы да бұлардың жұмысын ұлтшылдар, қазақ ұлтшылдары өнеркәсіпте занимается подрывной деятельностью. Сондай сөзден жала жауап, сол адамдар сотталған, оны біраз тағы да атылып кеткен. Осындай созақтан көтеріліс. Мен сіздерге кешірім сұраймын, осы айтуға тура келеді. Мен содақ туралы біраз материалдар қарадым соңғы уақытта. Біз жалпы 19-20 ғасырдың тарихымызды мүлдем қайта қарауымыз керек. Мүлдем қарауымыз керек. Қазіргі тарихнама өз нақтымайды. 19-20 ғасырдағы советтік жүйенің, коммунистік партияның билігін мүлдем қарауымыз керек. Сол қарағанда біздің үлкен бізге бедел болатын, сүйеніш болатын осы Шоқайдың еңбектері, өнегтері дегенде. Біз қай тұрғын алмады, методологиялық тұрғыдан болсын, фактологиялық тұрғыдан болсын, бұл еңбек бізге сүйеніш болды. Ал енді осыған байланысты айтады, созақ көтерілісі. Созақ көтерілісінде 3 жыл адам атылды дейді, өлді дейді, ал созақ алу барысында. 200 адам тұтқынға алды дейді, ал олардың одан тыс атылғаны қанша сыртта. Мен бір ақ нәрсемен салыстырғым келеді оны. 1989 жылы мынау Вьетнамда
сол дүниедегі селоны Америка құрама штаттары талқан шығарып жойды. Бір селоны түгел жойып жіберді. 500 тірі адам өлтірілді. Ал мына созақтағы трагедия мен сол дүниедегі трагедияның айырмасы бар ма? Ол сондықтан тұр ғой. Мәселені бетті ашу керек. Мәселенің орта я, анау бірлене ана. Біз қазір әшейін 200 жылға салынамыз тарихшылар. Анандай еді, мынандай болды. Осы уақытта тарихшылар перегиб деген нәрсені қолдырады. Какой перегиб может быть? Какой перегиб? Никакого перегиба не было. Это вот цена направленный уничтожение целой нации. Вот душой было. Вот, осы мәселеге біз көңіл аударуымыз керек. Анау жалтақтықты, қорқақтықты қойып, біз тәуелсіз елміз, тәуелсіз мемлекетпіз. Рахмет.